Облыстық экономикалық тергеп тексеру департамент тарапынан сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай реестріне департаментпен 16 іс тіркелген. Олардың арасында 8 іс немесе 50%, яғни 4 айдың ішінде 12 іс аяқталған. Экономикалық тергеп тексеру департаменті елдің экономикалық дамуына кедергі келтіретін қылмыстарды анықтайды. Тергеп және олардың алдын алады. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес көлеңкелі экономика деңгейін төмендету, заңсыз жолмен табылған мүлікті қайтару бойынша жұмыстар атқарылады. Департаменттің жұмысы қылмыс анықтаудың санымен емес, сапа жағына ауыстырылған. Сонымен қатар мемлекеттік секторда әрі жымқыру деректерін анықтау, қоғамдық қорғау органдарына деген халықтың сенімін арттыру, кәсіпкерлік субъектілерінің жұмысына заңсыз араласпау департамент қызметінің басты міндеттері болып табылады. Біздің қаржы мониторинг агенттігінің құрылымдық департаменті болып табыламыз. Ақтөбе облысы бойынша экономикалық тергеп тексеру департаменті. Біздің департамент өзі құрылымдық бөлімшелері бар, тергеу және жедел құрылымдық бөлімшелері бар. Біз жалпы көлеңкелі экономикаға қарсы іс-қимыл жұмыстарын жүргіземіз. Бізде қазір жалған шот фактурлар жасау, қылмыстық істер қаралып жатыр бізде жыл сайын болатын істер. Сонымен қатар қаржы пирамидаларына қатысты қылмыстық істерді қараймыз біз қазіргі уақытта. Біздің құзыреттілігімізге жатқызады. Заңсыз онлайн бизнес саласындағы қылмыстарды тергеп жатырмыз қазіргі уақытта. Сосын ақша қаражатын жымқыру деректері де бізбен қаралуда қазір, бюджет қаражатын жымқыру деректері. Сонымен бірге біз превентивті іс-шараларды атқарамыз. Мысалы, пирамидалар бойынша алдын ала интернет кеңістігінде тиісті сайттарды бұғаттаймыз бізде. Алаяқтыққа жол бермеу, әртүрлі пирамидаларға қатысты басқа да мәселелер бойынша алдын алу шаралары ұйымдастырылып тұрады. Сонымен қатар агрокәсіптік кешенге қатысты, соның ішінде мемлекеттік субсидия алуда да түрлі заңбұзушылықтарға жол беріліп келеді. Агроөнеркәсіптік кешен саласында 1-90-да 84 миллион теңге залал мөлшерімен 2 қылмыс құқықтық бұзушылық анықталған. Сотта 1,5 миллиард теңге залал келтірілген 2 қылмыстық іс қаралыпты. Аграрлық несие корпорациясы акционерлік қоғамы облыстық филиалы басшысының бұрынғы орынбасары шаруа қожалығын пайдаланып, бюджеттік несиенің 96 миллион теңгесін пайдаланған. Осындай жағдайлар қайталанбау үшін департамент қызметкерлері несие таратушы және несие пайдаланушы мамандармен кездесулер ұйымдастырып тұрады. Соңғы деректер бойынша мемлекеттік сыбаға бағдарламасы арқылы асыл тұқымды мал сатып алынған деген желеумен жарты миллиард теңгеге жуық несие алған азаматтың ісі әшкере болды. Оның қылмысы анықталып, азамат 6 жыл бас бостандығынан айырылды. Сонымен қатар агроөнеркәсіп кешені саласында да біздер жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Тек осы жылдың 1-90-да 84 миллион теңге залал сомасымен 2 қылмыстық іс тіркелген болатын. Сотта 1,5 миллиард теңге залал келтірілген 2 қылмыстық іс қаралған болатын. Оның ішінде біреуіне тоқтап кететін болсақ, ірі көлемде жасалған алаяқтық фактісі бойынша аудандық мәслихат депутатына қатысты сотқа дейінгі тергеуді жүргізген болатынбыз. Ол жерде шаруа қожалығы атынан шын мәнінде жоқ болған малға субсидиялау өтініш берген. Сондай ақ азамат сыбаға мемлекеттік бағдарламасы бойынша аграрлық несие корпорациясы акционерлік қоғамынан 600 бас ірі қара малды сатып алуға беретін несие қаражатын санкция салған. Осылайша жалпы шығын көлемі 457 миллион теңгені құрады. Аталған жаңа азамат сот шешіміне сәйкес 6 жыл бас бостандығынан қазір тағы айырылды. Қазіргі таңда мемлекет ауыл шаруашылығы саласын дамыту үшін әртүрлі бағдарламаларды жүзеге асырып, соған қаржы бөлуде. Алайда қаражат нақты мақсатқа жұмсалмай, алаяқтардың қалтасына кетіп қалатын жағдайлар да жиі кездеседі. Сондықтан экономикалық тергеп тексеру департаментінің мамандары арнайы түсіндірме жұмыстарын жүргізіп келеді. Несиені рәсімдейтін заем алушыларды да бақылауда ұстайды. Салық төлеуден жалтару ісі бойынша департамент тарапынан бірқатар жұмыстар атқарылуда. Қытай Халық Республикасының азаматы Чэнь Гуцин мен жергілікті жауапкершілігі шектеулі серіктестік басшысы бірлесіп мемлекетке төленетін ірі мөлшердегі салықты өтеуден жалтарған. Сонымен қатар салық төлеуден жалтару бағытында да жұмыстар атқарылды. Атап кететін болсақ, Азия Бақнас жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы АқШ және Қытай АқШ Мұратпен және Қытай Халық Республикасының азаматы Чэнь Гуцинға қатысты жалпы сомасы 1,4 миллиард теңгеге жуық аса ірі мөлшерде салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдерді төлеуден жалтару бойынша қылмыстық іс қаралды сотта.
тергеу барысында анықталғандай ұйымдастырушы Чингоцин алдын ала келісе отырып Азия Бақынас серіктестігін 2004-2020 жылдар аралығында ақш мұратқа қайта тіркеп сенімсіз жеткізушілермен жалған мәмілер жасау арқылы салық төлеуден жалтарған. Сот үкіміне сәйкес Чингоцин 3 жылға, ақш мұрат 4 жылға бас бостандығынан айырылып алынбаған салық сомасын бірлесе өтейтін болды. Заңсыз ойын бизнесі желісі де көлеңкелі экономикада заңбұзушылықтар қатарына жатады. Онлайн интернет арқылы казино ойынын қыздырып, қыруар қаражат табуды мақсат тұтқандардың да жолы кесілді. Жалпы жыл басынан бері интернет арқылы казино ойынын жалғастырған 4 адамға қатысты іс сотқа жіберілді. Заңсыз қызметтен түскен айналым ақшаның көлемі 500 000 теңгеге жуықтайды. Ойыншылар саны да көп болған. Заңсыз қызметтен түскен айналым сомасы 490 миллион теңгені құрады. Аталған заңсыз ойынға қатысқан ойыншылар саны 800-ден астам адамды құрады. Сондай-ақ осы жылдың сәуір айында айналым сомасы небәрі 3 ай ішінде 36 миллион теңгеден астам сомамен онлайн казино ұйымдастыру фактісі тіркеліп отыр. Қазіргі таңда осы қылмыстық іс бойынша тергеу амалдарын жүргізіп жатырмыз. Сонымен қатар жалған шот фактуралар жазып беру деректері бойынша жыл басынан бері жалпы айналымы 8 миллиард сомадан асатын 5 дерек тіркеліп, қазір тергеу амалдарын жүргізіп жатырмыз. Егерде ескертетін жай, егерде сіз немесе халыққа айтатыныңыз өкілеттерді теріс пайдалану немесе қаражатты жымқыру немесе басқа да экономикалық құқық бұзушылық фактілер жайлы білсеңіз, АФМ Insider Telegram ботына хабарлауыңызды сұраймыз. Анонимдікке кепілдік беріледі. Немесе біздің сенім телефонымыз бар. Ол Ақтөбе қаласы бойынша 871-32-46-83-81 телефон нөміріне хабарласса болады. Экономикалық тергеп тексеруді департаментімен ауыр зардаптарға кеп соққан өз міндетіне немқұрайды қараған Мағатжан су қоймасына жауапты жауапкершілігі шектеулі серіктестік басшысына қатысты іс тергеуде. Анықталған деректерге сай су қоймасы тиісті деңгейде күтіп ұсталмаған. Соның кесірінен су тасқыны орын алып, Алға ауданындағы бірнеше елді мекен қызыл судың астында қалды. Қала маңындағы саяжайларда тұрып жатқан адамдар эвакуацияланды. Енді өз ісіне салғырттық танытқан серіктестік басшысының ісі сотта қаралады. Бәрімізге мәлім, осы жылдың көктемінде су тасқынына орын алды өңірімізде. Соған байланысты біздің департаментпен ауыр зардаптарға әкеп соққан міндеттерге немқұрайлы қарау фактісі бойынша Мағатжан бөгетін сенімгерлік басқару алған жауапкершілігі шектеулі серіктестік басшысына қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Анықталғандай, 2014 жылы бұл бөгет балық шаруашылығын жүргізу мақсатында жеке компанияға сенімгерлік басқаруға берілген болатын. Алайда серіктестік тарапынан бөгетті күтіп ұстау және қызмет көрсету бойынша өз міндеттері тиісінше орындалмаған. Мәселен, ағымдағы жылдың 5 сәуірінде Ақтөбе облысының Хромтау ауданында орналасқан Мағатжан бөгеті бұзылды. Су тасқын нәтижесінде Алға ауданының 5 қоспа Қызылту және Табантал ауылынан 215 адам, оның ішінде 96 бала, сондай-ақ Ақтөбе қаласы Елек және Қарғалы өзенінің маңында орналасқан бау-бақша ұжымдарының тұрғындары эвакуацияланған болатын. Қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Қазіргі күтіп ұстау бойынша қазіргі таңда тиісті біздер сараптама жүргізіп жатырмыз. Тергеу амалдарын жүргізіп жатырмыз. Тергеу аяқталғаннан кейін толық ақпарат берілетін болады. Мұнай және мұнай өнімдерінің заңсыз айналымына қатысты 1-ші 90-да депо қызметіндегі лауазымды тұлғалардың дизель отынын ұрлау деректері тіркелген. Мұнан бөлек 2 миллиард теңгеге жуық қаражатты құрайтын дизель жанармайы заңсыз сатылымға шығарылыпты. Сонымен қатар мұнай және мұнай өнімдері заңсыз айналым бойынша бағытында тоқталып кетейік. Осы бағытта биылғы жылы депо лауазымды тұлғаларының дизель отынын ұрлау фактісі анықталды. Ондағы залал сомасы 706 миллион теңге құрады. Сонымен қатар 2019-2022 жылдар аралығында көлемі 8000 тоннадан астам немесе 1,9 миллиард теңге сомаға дизель жанармайын заңсыз шығару дерегі бойынша мұнай өңдеу зауытының басшылығына қатысты қылмыстық іс бойынша сотқа дейінгі тергеу аяқталды. Сондай-ақ өткен 90-да сот Сайгак Қазақстан компаниясы филиал бас директорының бірінші орынбасарына қатысты аса ірі мөлшерде мұнай және мұнай өнімдерін заңсыз өндіру фактісі бойынша сот үкімі шықты. Аталған азамат 3 жыл 6 ай бас бостандығынан айырылып,
осы іс бойынша 139 миллион сомаға қылмыстық активтер тәркіленді. Қоғамда талай адамның қалтасын қағып, тақырға отырғызып, қарызға белшеден батырып келген кейбір пирамидалық компаниялардың ісі де өзекті мәселеге айналып келеді. Ақтөбе облысында Кюнет қаржы пирамидасына 25 азамат шағымданған. Жыл басында таралған ақпараттарға сәйкес 286 миллион теңге көлеміндегі мүлік мемлекет пайдасына тәркіленді. Ақтөбе облысында Кюнет қаржы пирамидасының филиалын ұйымдастырушы сотталды. Күдіктінің 2019 жылғы қаңтар және 2022 жылғы маусым аралығында Ақтөбе мен Хромтау қалаларында халықаралық компанияның құрылымдық бөлімшесінің тәуелсіз өкілі ретінде тіркеліп басқарғаны анықталды. Қаржылық мониторинг органдарына 25 азамат шағымданған, ал оларға келтірілген шығын көлемі 37,15 миллион теңгеге жуық соманы құрап отыр. Ғы Жұмағазина 5 жылға бас бостандығынан айырылды. Барлық салымшылардың салымдарынан табылған 286 миллион теңге көлеміндегі мүлік мемлекет пайдасына тәркіленді. Облыстық экономикалық тергеп-тексеру департаментінің өкілдері қаржы пирамидасын құру қылмыстық жауапкершілікке тартылатынын және мүлкі тәркіленіп 10 жылға дейін бас бостандығынан айырумен жазаланатынын ескертеді. Аз кейбір азаматтарға өзінің жаңа ақшаларын бәрі өтеліп, сотқа дейін тергеу жүргізу барысында сонымен қатар бір азаматша сотталды. Сауаттылықты артыру үшін жалпы қаржатты бір тиісті компанияларға салмастан бұрын компанияны өзін тексеру қажет. Ол компания қай уақытта құрылған, оның немен айналысатын жалпы жұмыс өнімін қарау керек. Сонымен қатар қаншалықты ол жаңағы көбінесе пирамидаларды жасаған кезде, ұйымдастырған кезде олар жаңа аса жарнамалайды, жұмысын аса жарнамалайды, сосын жаңағы еңбек ақының үстемесі өте жоғары болады проценттерінің. Соған бас назар аудару керек. Егер де жаңағы күмән тудыратын жағдайда бізге хабарласуға болады, немесе жаңағы біздің жоғарыда айтылған телефонға, немесе АФМ инсайдер біздің ботымыз бар, соған хабарласатын болса, біз тиісті түрде тексерісті жүргізетін боламыз. Осы бағытта. Кюнет халықаралық компаниясының қызметі желілік маркетинг және электрондық коммерция қызмет түрінде жасырылды. Бірқатар шетелдерде Кюнет компаниясы қаржы пирамидасы деп танылды. Сондай-ақ оны Қазақстан Республикасы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі қаржы пирамидасын белгілері бар компаниялар тізіміне енгізді. Негізі адам өзінің несіне байланысты, психологиясына байланысты көп пайда тапқысы келеді, неғұрлым тез уақытта аз ақшамен көп пайда тапқысы келеді. Соның арқасында осындай алаяқтыққа тап болады. Оның ішіне жаңағы қазіргі компаниялар ашылған кезде формасы сол барлығы заңды болып көрінгенмен, мысалы келісімшарт жасалуы мүмкін, оның бәрі жалған болып шығады соңында. Сол себепті бір жерге қол қоймастан бұрын, бір жерге ақшаны салмастан бұрын ол компания мұқият тексеріп, сонымен қатар қаяққа ақша салып жатырмын деп әр адам өзіне сауал қойып, сол сауалға жауап беру керек. Егер де ол өзіне сол сауалға жауап бере алмайтын болса, жаңағы экономик тұрғыда бізге хабарласуға болады. Азаматтарымызды қорғау мақсатында өткен жылы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қаржылық инвестициялық пирамидалық схемаларды жарнамалаған үшін 2000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салу түріндегі жазаны қарастыратын заңға қол қойған болатын. Ал инвестиция салуды жоспарлап отырған азаматтар не нәрсеге назар аударуы керек? Біріншіден, халық жеңіл әрі жылдам ақша деп уәде етілген қылмыстық маркетинг деп аталатын жолға түсіп қалмау үшін әдетте қаржылық пирамидаларды ұйымдастырушылар инвестициядан немесе пассивті кірістен жоғары табысқа кепілдік береді. Мысалы, олар екінші деңгейлі банктердегі пайыздық мөлшерлемені салыстырып 35-40% сыйақыға уәде беріп өз шарттарын ұсынады. Егер сізге қолайлы болып көрінетін осындай шарттар ұсынса, бұндай инвестициялық орындарға күмәндануға болады, дейді облыстық экономикалық тергеп-тексеру департаментінің өкілі Жадан Бейсенбин.